тыңдап тұрмын, әкім мырза. Аха. Иә. Жақсы, күтіп алам. Үйге журналистер келе жатыр. Не болды? Жайшылық па? Жайшылық па, не сен? Енді ауылдың құрметті азаматымын. Журналистер менен сұхбат алуға келе жатыр. Соған ба? Соған ба не? Мен бұл күнді күтіп жүр едім. Қашан келіп менен сұхбат алады деп. Әмине, Аружан. Дайындалыңдар. Үйді жинаңдар. Еденде бір қыл жатпасын. Ергеға. Ергеға. Ау. Мен сізден бір нәрсе сұрайын деп едім. Ақша жоқ менде, өзім де таба алмай жүрмін. Жоқ, ақша емес, ақыл сұрайын деп едім. Ақыл ма? Енді сұрай бер, екеуміз бір үйдің баласындаймыз ғой, не болып қалды? Сіз бір қызға ғашық болсаңыз не істейсіз? Шынысы ма? Менің әйелім бар ғой. Сол әйеліңізге ғашық болсаңыз не істейтін едіңіз? Енді ғашық екенімді айтамын, қалай жақсы көретінімді айтамын. Сол маған айтып беріңізші. Нені? Ғашық екеніңіз. Жынысы ма? Не тұрсың, Ербол? Түф, қысқасы мен Маржанға ғашықпын, жақсы көремін. Соны өзіме қарата алмай жүрмін. Енді солай айтсайшы енді. Бетіге болады. Аружан, қызым, мына ақшаны ал. Жинап жүрген ақшам ғой. Базарға барып, алма ал, апельсин, жеміс-жидектер ал. Оның кейін бір жақсы бір дастархан алшы. Ана тілшілер келгенде ұят болып қалмасын. Әскери адамның шаңырағы, дастарханы қандай болатынын көрсін. Жақсы, әкет түсіндім, барлығын алам. Әмине. Мә. Сағанда. Аружанмен бірге барда өзіңе бір жақсы көйлек ал. Ал мен әскери формамды кие беремін. Қыздарды өзіне қарату үшін қымбат болып көріну керек. Қалай сонда қымбат? Мен Европада болғанмын. Ол жерде қымбат киім, қымбат көлік, қымбат телефон болса, қыздардың өздері сынады. Мә. Мен ауылда простой телефонмен қыздардың бәрін сындырдым. Бұл саған ауыл емес. Мына мен сырт киімді алшы. Көрдісің ғой жынды, иә? Мына менің көлігімді ал. Жеңешенің телефонын ал. Мә. Мен мына телефонды сындырып алып, өмір бойы жеңешенің жұмысын істеп жүрмейсің? Уайымдама, барлығы жақсы болады. Көресің, Маржанның өзі сынатын болады. Рахмет. Еліміздің әскері күннен күнге дамып жатыр. Бірақ сникерс жеп өскен жастар елімізді қорғай ала ма деген ой туады. Мына түріне мен сынайын деп тұрмын ғой саған. Рахмет. Енді Маржанды күтіп алды. Айтпақшы, телефон жоғалта алма. Соңғы үлгідегі телефон. Жоғалтпасаң Аружан аямайды. Көлікті соқсан ішінде емес, бірақ телефонды жоғалтпашы. Маған да құлақтың тыныштығы керек. Уайымдамаңыз ба? Мен де соңғы үлгідегі жігітпін ғой. Көлікті айдау білесің ба? Жалпы, иә, ауылда талай жигулиді соғып алғам. Ойнап айтам, әрине айдай аламын ғой. Жарайды, кеттік енді. Мә, кілтті ал да, қыз жібегіне барып біліге. Рахмет. Аружан, қызым. Ау, әке. Ау. Мына шашымды былай қайырайын ба, жоқ әлде былай қайырайын ба? Жақсы болып тұр, әке. Осылай жақсы ма? Иә. Әлде қызылға бояп алайын ба? Қызылға? Мәссаған, қазіргі күннің жастары ертең үлкейген кезде сүйтетін болар, иә? Солар есейе қойса жақсы болар.
Сәлем. Қалайсың? Жақсы, өзің қалайсың? Жақсы. Туф. Телефоным өшіп қалды. Сенде күнтізбе жоқ па? Қарап жіберші өтініш. Менде жоқ күнтізбе. Қалай? Бәрінде бар ғой күнтізбе. Қарап жіберші. Телефонда ма? Иә. Бұл телефонда бәрі бар. Жақында алған ғой. Қымбат соңғы үлгіде. Қа қарап берем. Күнтізбе дейсің ба? Күнтізбе, күнтізбе, күнтізбе. Күнтізбе. Әзірге калькулятор керек емес па? Жоқ, күнтізбе. Күнтізбе керек болып тұр. Күнтізбе. Қазір тап берем. Әлде музыка тыңдайсың ба? Ау? Музыка тыңдайсың ба? Жоқ. Ой, сен де әйтеуір. Рахмет болды. Әмине. Газет оқып отырғаным дұрыс па? Жоқ, әлде кітап оқып отырғаным дұрыс па? Қалай қарайсың? Әрине, кітап оқып отырғаным дұрыс қой. Бірақ анда кітап емес. Ана қыздар оқитын кітап қой. А? Сонымен? Қаз-қаз. Кеше ғана тұрған осы жерде, таба алмай тұрмын. Әкелші, мен тауып берем. Қане, күнтізбе, күнтізбе. Не тұр ғой күнтізбе? Мен білгем негізі. Сен таба аламын екен деп ойлап едім ғой. Қай күнде едің? 23-ін қарап көрші, қай күнге түсіп тұр? 23-і, сәрсенбі, шугарингке баратын күн. Шугаринг? Е, жақсы бір шугаринг алып алу керек. Қолыңа ма? Қайдағы қолыңа? Кәдімгі үстіме киетін қоңыр бір әдемі тұратын бір шугаринг. Жарайды онда. Мен бара берейін. Қайда кеттің? Үйге бару керек. Мен көлікпен жүрмін ғой. Апарып тастайын. Жарайды. Кеттік. Құданы да дәл осылай күтпеген шығармыз. Мен әкеміз үшін өте қуаныштымын. Қанша жылдар бойы әскер жолында қызмет етті. Оның еңбегінің барлығы қазір ғана бағаланып жатыр. Тілшілер келеді дегеннен бері қарай, менің үйде бар екенімді мүлдем ұмытып кетті ғой. Тіпті мән бермей кетті. Ал сіздің махаббатыңыз керісінше, тілшілер келеді дегеннен кейін оянған секілді өршіп. Расыменен қараңызшы, әкеміз өте әдемі болып отыр. Мен де осылай әдемі болып отырғанына алданып қалғанмын. Міне, мен туып барып. Отырыңыз, ханым. Мен жүрдің мен жаң. Сауақ қасығы жүріп, ұмытып кетіп. Алдын отыр. Көлігің әдемі екен. Музыка қойып қойсын жақсы болар еді. Музыка? Болды. Мүмкін тыңдамай қоямыз. Әлде өзім айтып берейін бе? Жоқ, жарайды. Үйге бара берейік онда. Кім мені? Мен өз үйіме, сен өз үйіңе. Кеттік. Маржан.
дала күшті болып тұрған сияқты. Жаяу барамыз ба? О, Аңшыбек, келдің бе? Келдім. Әрең жеттім ғой. Шаршап кеттім. Мылтықты қармақ қып жібергенсің бе? Қалай қармақ? Мылтық қой. Мен аңға шықтым ғой. Сенің аңға барғаның құрсын. Аңға кеттім дейсің де балыға келесің. Енді қазір құс жоқ, аң жоқ. Енді үйге құрғыл келем ба? Бет қой. Сөйтіп дүкенге барып балық атып, ой, балық сатып алып келдім. Сен одан да акарачкала самадың ба? Бәрібір құс қой. Тәу, не болса, акарачка керек болса, онда қазір тағы барып, бір үйрек атып келемін. Бармай ақ қойшы, бәрібір балыға келесің. Бар, дастырхан дайында. Тамақ бар ма? Бар. Қандай? Сенің ең сүйікті тағамың балық. Жеңше, рахмет. Сен менің телефонымды неге алып кеткенсің? Үстіңдегі киімім де еріктікі. Мен негізінде бұл телефонды күні бойы іздеп жүрмін. Ең болмағанда рұқсат сұрамадың ба? Түф, еркөш. Маған бұны ерге аға берді. Осын ұста мынаны ки, бай болып көрінесің деп. Сөйтіп, не болды? Не болды, не болды? Шугаринг болды. Түсінбедім. Енді мен маржанды жақсы көрем. Өзіме қарата алмай жүрмін. Барып ерек ағадан адам құсап ақыл сұрадым. Мынаны ки деді. Сіздің телефоныңызды ал деді. Келісті ме? Қайдан келісті? Өзіңнің телефонын қымбатқа алдым деп. Ашық болсаң, шугаринг деген бір нәрсе шығып тұр. Енді ақыл сұрайтын адамды тауыпсың. Бұл менен сұрамайсың ба? Бәрін біліп тұрмын ғой. Жарайды, көмектесем. Жүр. Дұрыс айтасыз. Жоқ. Олай емес. Өте орынды сұрақ деп бастасам. Барлық солай айтады ғой, сұрақ қойғанда. О, Әмине. Сен маған көмектесесің. Екеуміз бірге дайындалайық. Жақсы көмектесемін. Иә. Сен тілші бол, маған сұрақ қой екен. Алғашқы сұрағым. Меринос қой туралы не айтасыз? Әмине. Сен жындымысың? Әскери адамға қой туралы сұрақ қоямын екен. Еркөш. Естіліп тұр ма? Естіп отырсың ба мен деймін. Онда атағыма барып жағдайын сұрам. Ата, оу, жағдайыңыз қалай? Жақсы. Не? Бағың ауырып жүр ме не? Жоқ, менде бәрі жақсы. Не істейін, Аружан? Жынды мен, Аружан. Жарайсың. Ендеше атама қайтып барды, кешірім сұра. Кешіріңіз ата, сізді Аружан деп атағаным үшін деп айт. Ата жаңа Аружан дегенім үшін кешірім сұраймын. Ей, іштен кетпейді. Шатасып кетті. Мен іштен Аружан. Ей. Жол не ол? Кешірім сұрадың ба? Онда ас үйге бар. Келдім ас үйге. Енді не істейін? Жуылмаған ыдыстарды көрдің бе? Көрдім. Енді? Бір қолыңа губканы, бір қолыңа сабынды ал. Алдым. Енді ыдыстарды жуып таста. Неге? Бұл істің ыдысқа не қатысы бар? Енді мен саған көмектесіп жатқан жоқпын ба? Сен де маған көмектес. Сосын маржанды қалай қарату керектігін айтам. Сен аңшылығыңды қоясың болады. Неге? Не болып қалды? Сенің әкелетін балығың 2000 теңге тұрады. Ал аңшылыққа кетін камуфляжыңды жуу үшін 2000-нан көп ақша кетеді. Сондықтан да жай ғана барып, балық алып келуіңе болады. Сонда мен үстімде камуфляжым бар. Артымда мылтығым бар. Дүкенге кіріп келіп, балық бар ма дейін ба? Қызықсың. Сол Меринос қойдан басқа сұрақ құрып қалды ма? Қайдан білейін? Теледидардан күнде ақсап жатқан жоқ па? Меринос қой, Меринос қой. Ауылды дамытайық деп. Сөйтіп айтқан соң айтып жатқаным.
Енді бұлай ғой. Ауданның құрметті азаматы, әскери адам, батыр тұлға деп келіп отырып, қой туралы сұрамайтын шығар. Үй, мен де ақымақпын, сен тіл шығын. Я көріп тұрмын, мен не істейін? Қасына барып, амандас. Аха. Сіз жоғалып кетпеңіз. Сәлем, Маржан. Сәлем. Не істеп тұрсың? Тарихымызды қарап тұрмын. Оны кафеге апар. Асханаға барып, шай ішеміз бе? Ау? Кафеге апар деймін. Кафеге бар, бәлішпен шай ішеміз бе? Кафеге? Иә. Жүр, кеттік. Кеттік. Рахмет. Не қалайсыз? Маған шай. Бірінші қыздан сұра. Бермей тұра тұр, бермей тұра тұр. Маржан, нешесің? Кофе. Онда екі кофе. Үстіпе. Тортшесің ба? Вупи пай ала қойсаң ба? Онда торттың орнына вупи пай ере ғаныз. Рахмет. Негізі, кофе мен торт жақсы еді ғой? Маржанға қандай жігіттер ұнайтынын сұра. Маржан, саған қандай жігіттер ұнайды? Маған өнерлі жігіттер ұнайды. Мен өнерлімін. Қандай өнерім бар? Не істеп отырсың? Мен жаңа өнерлі деп айтып едім ғой. Иә? Сонымен шаң сорғыштың дауысын күшті салам. Жаңа ғана тырнағымды бояп келген едім. Қалай? Ренжіме. Әдемі ма? Үй тазалап жатыр едім. Сенде барлығы жақсы ма? Жоқ. Түсінбедім. Жоқ, жоқ. Саған емес, не? Аружанға айтып отыр едің ғой, сосын сені Маржанмен шатастырып ала беремін, сосын Аружан деп. Не ғой, Маржан, мен үйдегілер жазып отыр, мен үйге баруым керек, тез етіп, тез баруым керек, тез. Неге? Жеңеше, сіздің ақылыңызды тыңдаймын деп, ұятқа қалдым. Егер көрсең бар ғой, өзің қызықсың. Мен тыңдамай сөйлей бермедің ба енді? Маған не дейсің? Ерік ағаң айтқан ақылы анау, сіздікі мынау. Бұл үй жалпы маған дұрыс ақыл айтатын адам бар ма? Бірінші рет қызға ғашық болып қалу едім. Барлықтарыңыз бір қайдағы жоқты айтып кеттіңіздер. Мен бар ғой. Не болды? Не айқай? Ата, мен Маржан деген көрші қызға ғашық болып қалдым. Өзіме қарата алмай жүрім. Қарата алмай жүрім, оның үстіне ерік ағадан барып ақыл сұрасам, қыздарға бай жігіттерін айт деп, мынаның бәрін үстіме кигізіп, ал бардым бай жігіт болып, ақымақ бай жігіт болып қайтып келмеді. Қыз бала ғой, білет шығар деп жеңешемнен барып ақыл сұрап едім, қыздарға романтиктерін айт, романтик болып бар деп, барып бір есі дұрыс емес романтик болып, абыройым шашып қайтты. Не істесем болады, сіз айтыңызшы? Менің отбасымның мүшелері танымалдықтардың алдында бас имеуі тиіс. Біз ондай отбасылардан емеспіз. Сондықтан бұрынғы салт дәстүрімізге көшеміз. Қалай сонда? Сен тұп-тура тікесіне қыздың әкесіне барасың. Содан соң айтасың. Аға, мен сіздің қызыңыздың атып қалдым. Қолын сұрауға жігіт ретінде алдыңызға келіп тұрмын. Сырға салайық деп едік, дейсің. Кім бар? Көр! Ассалаумағалейкум. Уағалейкум салам. Не істеп жүрсің? Не сұрап келдің? Қол сұрап келдім.
Кімнің қолын? Сіздің қолыңызды. Біреудің қолында не жұмысың бар? Сақина салайын деп едім ғой. Жайша? Енді ауламызға құрметті азамат. Неге салмасқа сақинаны? Дым түсінбедім. Сен былай істеші, шықтып қайтадан кіріп басташы. Мен күрек. Бұны қайдан алдың? Көршінің үйіне барып, күректің қолын сұрап алып келдім. Немене? Жөндеп түсіндіріп айтсайшы. Маржанның қолын сұрауға бардым. Барсам, арғынаға мылтықпен отыр екен. Қорыққанымнан күрек сұрай салдым. Ой, қорқақ. Ей, мен айтқан сөздерді айтпайсың ба? Ол адамның баласы ғой. Неге қорқасың оны? Мылтықпен отыр. Ассалаумағалейкум. Уәлейкум ассалам. Тілшісің бе? Иә, мен едім. Ой, бәрекелді. Аружан, шайыңды дайында. Қонақтар келді. Сырттағы операторларды, қалған жігіттерді шақыр. Мен жалғыз келіп едім. Газеттен едім ғой. Газеттен? Ербол, тұра ғой бұны. Неге ренжисің? Әркім айтқан тыңдаймын деп, ол қызды өзімнен қашырып алатын болдым. Ешкімді тыңдама. Жүрегіңді тыңда. Жүрегімде тұрған бірдеңені айтып, ұятқа алып қоймаймын ба? Жоқ. Сенің жүрегің саған не керек екенін біледі. Сондықтан жүрегіңнің қалауын жаса. Ал қыздар шынайықты жақсы көреді ғой. Сен қарапайым бол да, жақсы көретініңді айта сал. Алдымнан арғынаған мылтықпен шығып, жүрегімді тілім сияқты сасқалақтап қала ма деп қорқам. Уайымдама. Менің айтқандарымды тыңда, жүрегімнің қалауын істе. Ал аға, шай ішіп болдық. Сұхбатты бастайық. Бастайық. Бірінші сұрақ, жағдайыңыз қалай? Шүкір, жақсы. Әскери адам болғаннан кейін тез ауырып, дұрыс болады ғой. Басты сұрағым, Миренос қой туралы айтсаңыз. Көз қарасыңыз қалай? Миренос? Көз қарасым жақсы. Рахмет аға, осыны білейін деп, аудандық газеттен келіп бердім. Жалпы Миренос қой туралы адамдардың ойын біліп жүреді. Алло, Маржан. Сыртқа шығасың ба? Әңгіме бар еді. Сәлем. Сәлем. Не, Маржан, ренжімеш. Саған бір нәрсе айтайын деп едім. Сені жақсы көремін. Мен бұрыннан ұнатамын. Соны айтайын дедім саған. Сен үшін бәріне дайын. Сол осы айтайын дедім. Маржан! Не, көңіл күйің жоқ қой. Жай, сұхбат беремін деп шаршап отырмын. Миренос қойды ойлап шаршаған шығарсың. Ой, енді сен көңіл күйімді түсірмей-ақ қойшы. Одан да шай ғой, басым ауырып тұр.
Tamam şey. Маржан, маржан деген сайын. Алло, я маржан тыңдап тұрмын. Сәлем, Ербол. Сенің көмегің керек еді. Әрине мен. Бәріне дайынмын сен үшін. Ертең группада сайыс болады, не де? Соған қасыма ешкім табылмай тұр. Менің қасыма сен шықсаң... Шығам, өзім шығам. Бірақ сен басқа біреу тауып қойма. Рахмет, Ербол. Көп рахмет, сен сондай күшті жігітсің. Рахмет, Маржан. Ертең өзім шығам. Барлықтарыңызға үлкен рахмет. Сіздер мен жанашыр, ақылшымсыздар ғой. Жақсы көрем сіздерді, шын айтам. Сіздер ұмағанды не істейтін едім мен? Ауылдан келген бала... Әй! Неге қуып тұрсың? Отырайын, шайыңыз. Жоқ, шын ата, жаңағы айғайыңыз үшін да рахмет. Жеңше рахмет, бәріне рахмет, шайыңызға рахмет. Апа, жылулығыңызға рахмет. Ерге ағада... Әй, отыр! Ерге ағада рахмет. Қай күн дедің? А, иә, сәрсенбі. Сәрсенбі қай күн болды? Сәрсенбіні қай күн болды? 23, 23. Қайшы. Мынаны. Камераға қарап қойдың ба? Байқамай қалдым. Жылы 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 жыл